Ardақты ағайын, Жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін Қазақ үні жобасы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы дәстүрлі өнер өкілі, күйші Талғат Оразаев. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік, саламатсыздар. Аға, енді мынау біздің бағдарламамыздың негізгі мақсаты ұмыт бола бастаған дәстүрлі өнерді, оның ішінде ән күйді дәріптеу, насихаттау. Жалпы енді сізді қазір атақты батыр әрі Жетісу күй өнерінің күй мектебінің негізін қалаушылардың бірі Қожеке Назарұлының шығармаларын жинақтаушы ретінде танып жатырмыз. Ендеше хабарымыздың шымылдығын Қожеке Назарұлының бір күйімен ашсақ. Жақсы. Енді күйіміздің басын Қожекенің күй басы немесе күй шақыртқы деп аталатын күйімен бастап берейін. Бәрекелді. Келді. Шайдан алып отырмыз. Енді аға, мына күйдің атауының өзі бір ерекше екен. Күй шақыртқы дейді жалпы. Жаңағы шабыт шақыратын, шабыт келтіретін, бір арқаландыратын сондай бір керемет күй сияқты. Енді осы туынды қалай шықты? Аңызына тоқталсақ. Аты айтып тұрғандай, негізі қай композиторлардың күйлерін алсаңыз да қазір өзінің құлақ күйін келдіріп басында әл қисасымен бір бастайтын күйлер болады ғой, сондай күйлердің аттары өзі күй басы, күй шақыртқы, күй басы ақжелең деген сияқты бір аттармен келіп отырады. Осы күйде мына Қожекеңнің домбырасын қолына алып, мына құлақ күйін келдіріп, ең бір бастайтын күйінің бірі осы күй шақыртқы күй екен. Жатыңдағандарыңыз сол күй шақыртқы күй болады. Қожеке Назарұлы, атақты күйші әрі батыр. Бүгінде атағы Қытай және түрік елдеріне кеңінен жайылған ұлы күйші. 19-шы ғасырдың екінші жартысынан Жетісуға тізе батыра бастаған Ресейдің отаршыл саясатына бас имеген Қожеке 1862 жылы 400-дей үйді бастап, үдере көшкен беті Текес өзенінің бойына келеді. Қожеке бастаған рулы елдің көшіп келуіне Қытай өкіметі де бейтарап қарамаған. Алғашқыда Қожекеге шен-шекпен беріп, өздерінің арам пиғылдарын жүзеге асыруға қолданбақ болады. Қожеке сияқты бір туар тұлға халқының қамышын қиянат іске бармайды. Ақыры тәкәппар күйшіні айтқанына көндіре алмаған Қытай өкіметі оны азаптап өлтіреді. Қожеке өзі куә болған, өзін толғандырған өмір құбылыстарының баршасын күй тілінде баяндап отырған. Бұл күнге дейін Қожекеңнің жүзге тарта күйлері жеткен. Оның күйлері күні бүгінге дейін Жетісу, Алтай, Ертіс, Тарбағатай, Бұратала, Іле өңірлерінде орындалады. Қазіргі зерттеп жүрген адамдардың сөзіне қараса, негізі 100-ден аса күйі бар деп те айтып жатады, бірақ бізге қазіргі жеткен күйлері енді 100-ге жете қоймайды. Бірақ соның ішінде бір 80-90-дай күйі қазір біздің осы адамдардың орындауында бар. Енді жаңа жоғарыда айтып өттік қой, Қожеке Назарұлының күйлерін жинақтаушы ретінде танылып жүрсіз деп, енді өзіңіз қанша оны жинай алдыңыз? Енді
Her kim жаңағы өзінің шамасына қарап жағдайын жасайды ғой. Сондай менің де қазіргі өзім естіп осы бұрынғы күй таспалардың бәрін жинақтап бір 25-ке тарта күйін осы нотаға түсіріп бір жүйеге келдіріп қойдым. Бұлай сондай ақырында еңбек етіп жатқан жайымыз бар. Бәрекелді, еңбегіңіз жемісті болсын. Енді жұп болсын, тағы бір кейін орындап берсеңіз. Аха. Енді Қожекеңнің жа айтып атсыз ғой өзіңіз. Негізі тек қана дәл өскер күйші болмаған, ол кісі жаңа елдің қамын ойлаған, қол бастаған үлкен батыр болған кісі. Енді 25 жаңағы отбасын алып Орыс империясының несіне шыдамағаннан кейін Қытайға қарай өтуіне тура келеді. Сол кездегі жаңағы тартқан күйлерін бірі шалқайма деген күйлері бар. Сосын арғы жаққа өтіп Тарбағатай жеріне барып Сайрамкөл дегеннің жағасында Найман руынан тараған Қызай деген ру бар екен. Сол жерге барып жа Қожеке 2 ай сол жаңа қызайларды паналап 2 ай тасалап жүрген. Иә. Содан енді қой елімізге қайталық деп жаңағы қызай руына өзінің ризашылығын білдіріп, сол Қожекеңнің қызайлармен қоштасу деген күйі бар екен, соның күйін шертіп берейін. Бәрекелді. Шүркін. Бұлай қарап отырсаңыз, сұрапыл саясаттың салдарынан қазақ тарыдай шашылды, бірақ соған қарамастан өзінің дархан пейілін, қонақжайлығын сақтап қалған аңғаруымызға болады. Енді бұлай қарасақ, қызайлар енді Найман руына жатады, ол орта жүз, ал Қожеке Назарұлы Албанның үйсіндерінен шыққан деп айтады. Енді жүз-жүзге бөлінбеген ғой сол кезде қарап отырсақ. Бір-бірін жаңағыдай туғандай қабылдап, өзіне жаңа паналатуға, екі айдай жаңағы жағдайын жасап беріп отырғаннан ақ аңғаруымызға болады қазақтың кең пейілділігін. Иә, дұрыс айтасыз. Енді Қожеке Назарұлының жалпы аңызға құрылған, дастандарға құрылған күйлері өте көп екенін білеміз.
Яна Қожекенің тағы бір мына күйшілігінің бір кереметтілігі, мына жыр қиса дастандардың жерісімен шыққан солардың арнап шығарған күйлердің бірі, бір Қамбар хан деген күйі бар. Қамбар хан деген күйдің аңызы бойынша бұл кезінде бір bir елді жаңдай өзінің аңшылығы мен жағы асырап сол елдің жағдайын жасап отырған бір Қамбар хан деген бір аңшы болған екен. Бірде бір аңға шығып атып алған аңын сойып терісін алып ішек қарнын бір ағашқа қарай лақтырып жіберген кезде жаңағы ішектер бұтақтан бұтаққа ілініп-ілініп қалған екен. Күндердің бір күнінде Қамбар хан тағы да бір аңшылыққа шығып келе жатып жаңағы өзінің жа бұрынғы жаң аңғатқан жерінен өтіп бара жатса бір қоңыр бір әуен естіліп тұр дейді. Содан Қамбар хан түсінбей бұл не болды екен деп қараса жаңағы ағашқа бір екі ішек ілініп қалып бір жел тұрған кезде бір керемет бір әуезді әуен шығып тұр екен дейді. Сол кезде Қамбар хан жаңағы ағашты кесіп, соны жонып, жаңағы ішектен өзінің ішегін тағып, соны домбыра етіп тартқан екен дейді. Бұл сол қазақтан қазаққа аңыз болып таралып кеткен екен дейді. Міне сондай аңыздың желісімен Қамбар хан деген күй шыққан екен. Мұңлық зарлық деген аңыз да бар. Ол жерде де домбыраның шығу тарихына кішкене келеді, иә? Екі нұсқасы бар. Мұңлық зарлық деген бұл күйдің негізі мына кезінде мына Базаралы Мүтекеев ағамыз, Сағатбек ағаларымыз үлкен зерттеулермен мына үлкен сол кездегі мына Қожекенің көзін көріп сол кісіне дәріс алған жаңағы үлкен қариялардан жазып алып қалып мына Жетісу күйлері атты бір үлкен бір бізге қазір кітап қалдырған. Сол кітаптардың ішінде бұл-бұл деген атпен ойналған күй бар. Ол жерде бұлбұл деген жаңағы шөгірлі тауында ғана өмір сүретін және тек қана сол жерлерде ғана жаңағы өмір сүретін жаңа бұлбұл деген мекендейтін құсқа арнап шығарылған деген бір нұсқасы бар. Екінші бір нұсқасы жаңағы мұңлық зарлық дастаны. Бұл жаңағы өзі сол бір аңыздан алынған дүниелер ғой. Жаңағы мұңлық зарлық деген балалардың өмірі, қиын өмірі, оны өздеріңіз білесіздер, екінші кезең жаңағы патшалықта жаңағы бала көре алмай жаңағы патша деген соңынан өзінің артынан тұқым қалдыру үшін бір жас ханзада деген қызды алып содан егіз туылған кезде ол жаңағы басқа әйелдері кішкене көре алмаушылық жасап, көре алмаушылық жасап балалардың көзін құртудың амалын жасап сол екі баланың өмірі тарих туралы бір шыққан күйлер бар. Сондай бір екі не бірге жүріп отырады. Екі нұсқа қайсысы екенін дөп басып айту мүмкін емес. Енді оны әр орындаушы, мысалы бізде Омар хан атамыз өзінің несінде жазып кеткен, алтын несіне қалдырған, алтын қорға қалдырып кеткен Омар хан Керімқұлов ағамыздың өзінің ойнауындағы және аңызын айтып отырып ойнап кеткен бір нұсқасы бар. Ол жаңағы екінші нұсқаға келеді. Сондай бір әңгімелер бар. Жақсы, ендеше әңгімеміз осы жерден кішкене үзе тұрып, Қамбар хан күйін тыңдап алсақ Қожеке атамыздың.
Жалпы энди Талгат ага мынау Кужеке Назарулунун шармашылыгын экиге бөлүп караштырат экен көп калымдар. Биринчиси жаңагы туган жерге арналган болса жана сол кездеги сурапыл саясатка каршылыгы болса, экинчиси арнау күйлөр. Маселен, бул кисинин шармашылыгынан жиренше шешенге кара шаштын өлүмүн эстиртүү деген сыякты, жалпы жиренше шешен деген сыякты арнау күйлөрү бар. Жана бөлтүрк деген күй де бар. Бөлтүрк шешенге арналган. Сол тууралуу айтсак. Энди бөлтүрк шешен сол өзүбүздүн Жетисүү өңүрүнүн төрүндө дүйнөгө келген кишилер. Ол киши өзүнүн айтыскерлиги менен жыршылыгы менен Жетисүү өңүрүнүн баарын өнөрүн бирге алып келген үлкөн айтыскер киши. Ол киши Жамбыл менде, Майкөт менде, өзүбүздүн палуан балуан Чулак менде сөз кагыштырган деп айтып жатады. Сондай үлкен айтыскер кисиге Кожеке атамыздын бөлтүрк деп арнап чыгарган бир күйү бар экен. Бир өнөрүнө тамсанганынан чыгар. Көбүнесе сондай жагдайда туады го күйлөр. Эндиче сол күйдү орундап берсеңиз биздин көрөрменибизге. Кожеке Назарулунун күйү, бөлтүрк күйүн ойноп берейин. Келді. Аға енді мынау Кожеке Назарулының өміріне қарап отырсақ, талай қиын кезеңдерді бастан өткерген, қуғын сүргінді көрген, тіпті Чин үкіметі, яғни Қытайлардың қолынан кәдімгідей қаза тапты, азапта өлтірді десек те болады. Енді бұл кісінің өліміне қатысты бірнеше дерек бар. Бірі жаңағы Қытай оларды ол кісінің жаңағы қол басшылығын көріп, мынау біздің елімізге бір зиян тигізуі мүмкін деп, себебі орыстардың жаңа патша үкіметіне қарсы шығып, өзінің артынан халықты ергізе алған адам бұл біздің де үкіметімізді жаңағыдай қиратуы мүмкін деп қорқып, жала жауып, сөйтіп өлтірді деп айтып жатады. Енді сізде тағы бір нұсқасы бар, білуімше. Бұл тағы бір нұсқа дегенде, бұл негізі кітапта жазылған кәдімгі дерек туралы елдің бәрі біледі деп ойлаймын. Бұл тағы бір нұсқасы Кожеке атамыз жаңа айтып отырмыз ғой, біз сол Қытай өңіріне барған кезде орыстарға қарсы шыққан деген кезде сол бұндай адамдарды біз құрметтеуіміз керек қой деген сияқты Қытайдың өз алдына бір басқа бір саясаты тұрады да. Сол кезде Кожеке ол Қытайдың сондай құрметінің бәрінен бас тартқан дейді. Бірақ өзің жаңағы тұрған жерінде өзің абыройы артып, жаңағы күйшілік өнерімен де былай адами қасиетімен де бір абырой арта бастаған кезде кішкене көрілмаушылық жасап, сол жерде Дадай деген кісі дейді,
үлкен керуенді тонады деген атпен жала жауып, абақтыға жаптырған дейді. Енді сондай бір нұсқалары бар. Енді сосын ол кісінің жаңа өзіңіз айтып атсыз ғой, көп деген қиыншылықты, абақтыда жатқан қорлығы бар. Сондай қиыншылықты көріп, ол кісілер енді жаңағы өлім жазасына кесілді деген кезде, сол жерде сол өңірдің үлкен бір тоже белгілі бір көпесі Рабат деген кісі жаңағы кімді Қожекеңді сұрап алыпты десек дұрыс болатын шығар, саңа бір өзінің бір уақытша бір уақыт мезгілге бір сұрап алып Қожекеңді үйінде қонақ етіп сол кезде Қожекеңнің көп деген күйлер сол Рабаттың үйінде шыққан деген нұсқа бар. Сондай. Ендіше хабарымыздың соңына қарай тағы бір туған елге, жерге арналған күйін орындап берсеңіз. Енді қазір тағы ойнайын деп отқан күйім Қожекеңнің осы көп орындала бермейтін күйлерін бірі Сағыныш деген күй. Енді бұның шығу тарихы мен өзім ойлаймын, енді Сағыныш деген аттың өзі айтып тұрған сияқты, елге, жерге деген сағыныш. Сол Сағыныш күйін айтып берейін. Келді. Талғат аға, енді алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келгеніңіз үшін сізге алғыс білдіреміз. Шығармашылығыңыз шыңдала берсін, күй қоржыныңыз тың туындылармен толыға берсін дегім келеді. Көп-көп рахмет қонақ етіп сіздерді шақырғандарыңызға, сіздердің жұмыстарыңызға да табыс тілеймін. Талғат Оразаев, күйші, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облысы Кеген ауданында дүниеге келген, Алматы қаласындағы Ахмет Жұбанов атындағы саз мектебінің түлегі, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында Айтжан Тоқтағанның класын тәмамдаған. Еңбек жолын 1994 жылы Отырар саз мемлекеттік ансамблінде Нұрғиса Тілендиевтің қол астында бастаған. Сүйінбай атындағы облыстық филармонияда Мұқан Төлебаев атындағы Халық аспаптар театрының концертмейстері, домбырашы қызметін атқарды. Сонымен қатар Қанабек Байсейітов атындағы саз колледжінде ұстаз. Құрметті көрермен, бүгінге осы шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.